Оңтүстік Қазақстан облысы Арыс қаласының 48 жастағы тұрғыны Гүлжан Момынованың жүрек отасынан соң қайтыс болуы Арыс жұртының қабырғасына қатты батып отыр. Туыстары оның жағдайы облыстық кардиологиялық орталықта жасаған отадан 3-4 күн өткеннен кейін нашарлай түсті дейді. Сөйтсе де халы мүшкіл Гүлжанға бірнеше күн қатарынан кардиологтар мән бермеді деп туыстары ашынып отыр. Арысқа танымал ұстаз Гүлжан Момынованың артында 21 жастағы жалғыз ұлы қалды. Жасы 70-тен асқан қарт анасы да еңіреп отыр. Шымкентке өз аяғымен барып, кардиологиялық орталықта жүрегіне ота жасатқан соң, науқастың ішінің ісіп кетуіне дер кезінде дәрігерлер әрекет жасамады дейді туыстары. Сонда шаршағымайды, ондай бола береді, ондай боли бывает так, после операции деп, успокаи деді, оған шаршы сезбеген ғой, екінші күн, үшінші күн, төртінші күні бар қимылдаған ғой, аяқтары, қолдары ішін бәрі ісіп кеткенде. Лечащий врач, 3-4 врач жүргой солар соң байқамады, аяқ қолы ісіп атыр, оңап экстренно қабылдатпады, білінмесе басқа хирургтарды неғып шақырмады. Кардиологиялық орталық басшылығы отадан кейін науқастың ішкі құрылысы ауырған соң ары қарай тексеру қажеттілігі туындап, облыстық клиникалық ауруханаға жібермек болған көрінеді. Бірақ облыстық клиникалық аурухана басшылығы операцияны кардиологияда бірден жасауды ұйғарып, құрал саймандарымен 3 хирургін жіберген. Ауру жолға жарайтын болса, біз әкелер едік. Ауру жолға жарамайды. Сондықтан сөйерге сол жерде 3 дәрігер жібердім ба дейді. Сөйерде шешін деп консилиуммен. Кардиология сестің рұқсаты болмауы себепті облыстық ауруханаға кардиологияда ота жасатуға рұқсат бермегенін айтады. Бірақ науқастың жағдайы нашарлай түскен соң Гүлжанға ота жасату үшін халықаралық Қазақ түрік университетінің клиникасынан басқа хирург шақыртқан. Ол кісілердің бастықтары ол больнойды қабылдамады. Содан кейін жаңағы басқа МКТ-дан хирург шақырып соған жасатып, содан кейін ішігі БСМП-ға ауыстырғанбыз больницаға. Сонымен марқұмның туыстары кардиологияның хирургтары салғырттыққан деп соларды кінәлайды. Кардиология болса, облыстық клиникалық аурухана науқасты өздеріне әкетіп ота жасамады дейді. Облыстық клиникалық аурухананың басшылығы науқас алып жүруге мүлде жарамайтын, оған кардиологияның өзінде ота жасайтын едік дейді. Ендігі істің аққарасын арнайы комиссия мен құзырлы органдар анықтайтын болады. Ерлан Қуандық, Ержан Сейдазиев, Информбюро, оңтүстік Қазақстан облысынан.